Табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендер Алматы қаласындағы нөмірі 176 мектеп гимназиясына орналастырылды. Жедел жәрдем көлігі дайын. Өзге де жағдайлар қарастырылған. Осындағы 327 адамның 87-сі ғана дәрігерлік көмекке жүгінген. Көбі қорқып қалған, күркіреген өзен аққанлай кәдімгідей үрейлендірді дейді өздері. Дәрігерге қаралған азаматтарда айтарлықтай жарақат жоқ. Қан қысымы көтерілген деді мамандар. Көп адамдар, жасы келген адамдар давлениемен, кішкене қорқып қалған. Ал жас балалар болды, олар үлкен ондай травм болған жоқ. А дома вообще кіруге невозможно уже. Полностью уже не болып кетті, уже су құм басып кетті, баттақтың не басып кеткен. Енді кіре алмаймыз ол үйге біз. Енді білмеймін енді қайда баратынымызды, бес баламен уже далада алған деп отырмын уже. Алматы облысындағы төтенше жағдайға байланысты шұғыл жел ашылды. Селден зардап шеккен азаматтар Астанадағы дағдарыс жағдайларын басқару орталығына және Алматыдағы төтенше жағдайлар департаментіне теледидар экранында көрсетілген мына телефон нөмірлеріне хабарласуына болады.